Сіздің тырнақтарыңыз, сіздің денсаулығыңыз туралы жеті нәрсе айтады. Адам ағзасында көптеген индикаторлар бар. Ол дұрыс бақыланса, денсаулығыңыздың көптеген мәселелерінен құтқаруға болатындығы бұрыннан белгілі. Дәрігерлер сізге тырнақтарыңызға күтім жасауға ғана емес, жеті маңызды өзгерісті жіберіп алмау үшін оларды үнемі қадағалап отыру керектігіне сенімді. Ең алдымен түссіздену және оңып кету. Нью-Йорк медициналық орталығының дерматологы Джулия Цзының айтуынша, бұрын байқалмаған тырнақтардың түсі немесе бозаруы тырнақ пластинасындағы проблемаларды көрсетуі мүмкін. Егер мұндай тақтар пайда болса, бұл тырнақ табақшасының меланомасын дамытудың алғашқы белгілері болуы мүмкін деп түсіндіреді. Сарғыш рең. Егер тырнақтарыңызда сарғыш рең болса, бұл псориаздың болуын көрсетуі мүмкін. Сондай-ақ бірқатар сарапшылардың пікірінше, тырнақтың сары түсі бауырымен байланысты мәселелерді көрсетеді. Көкшіл рең. Бұл сигнал кемеме алаңдаушылық тудырады. Көкшіл реңнің пайда болуы бұл гемоглобин деңгейінің төмендігін, қан айналымы мен тыныс алу органдарының проблемаларын көрсетуі мүмкін дейді. Гарвард медициналық мектебінің докторы Андреа Вайл. Ақ тақтар. Олар пайда болуы және жоғалып кетуі мүмкін. Көптеген адамдар бұған мән бермеуді жөн көреді. Бекер. Әртүрлі пішіндегі ұсақ ақ тақтар организмде мырыш немесе кальций жетіспейтіндігін көрсетеді. Сонымен қатар, егер тырнақтарда көлденең ақ жолақтар пайда бола бастаса, бұл бүйрек ауруы туралы айтады. Көлденең ойықтар. Дәрігердің айтуы бойынша, тырнақтың бетінде кішігірім ойықтардың болуы адамның үнемі қатты стресті бастан кешетінін көрсетуі мүмкін. Екінші себеп – метаболизмнің бұзылуы. Бойлық сызықтар. Көбінесе тырнақтардағы жіңішке бойлық сызықтар егде жастағы адамдарда кездеседі. Бұл құбылыс дененің жасына байланысты. Алайда кейде жолақтар жас адамдарда пайда болуы мүмкін. Бұл жағдайда бойлық сызықтардың пайда болуы адамның сұйықтықты жеткіліксіз ішетіндігін көрсетуі мүмкін. Морт сыңғыштық және қабыршақтану. Мұның бірнеше себебі бар. Ең жиі кездесетіндердің арасында дәрігерлер А, Е және Д дәрумендерінің, сондай-ақ темір мен мырыштың жетіспеушілігін атап өтеді. Сонымен қатар, сыңғыш және қабыршақтайтын тырнақтар эндокриндік және жүрек қан тамырлары жүйесіндегі проблемаларды көрсете алады. Атап айтқанда, қант диабетінің алғашқы хабаршысы бола алады. Денсаулығыңыз мықты болсын.